Эфирімізді жалғастырамыз. Енді қазіргі сын сағатта халқымыз өзінің ауыз біршілігін көрсетіп, барынша қолдау жасап жатыр. Сонда елдегі ірі компаниялар, бизнес өкілдері қомақты қаражат бөліп, тасқын судың салдарын жою үшін бір-біріне жәрдемдесіп жатқанын көріп отырмыз. Бұл ретте еліміздегі жоғарғы оқу орындарында атап өткен жөн, әсіресе студенттерді су тасқынынан зардап шеккен аймақтарда волонтер ерікті болып жұмыс жасап жүр, қызмет көрсетіп жүр, көмектесіп жүрген жайлары бар. Одан бөлек Мақсұт Нәрікбаев университеті Қазақстандағы су тасқынынан зардап шеккендерге белсенді көмек көрсетіп жатыр. Иә, қазіргі таңда университет су тасқынынан зардап шеккен жандарға қайырымдылық қорларына қаражат бөліп жатыр қомақты. Сондай ақ университет су тасқынынан зардап шеккен студенттерді оқыту үшін 10 грант бөлуге ниетті. Қазір біз студиямызға Мақсұт Нәрікбаев университеті басқарма төрағасының орынбасары Ерболат Мұхамеджанды шақырдық. Қояр сұрақтарымыз жетерлік. Ерболат, келіңіз. Енді грант туралы айта жатарымыз. Алдымен жәрмеңкеден бастайық. Университет ұйымдастырған, студенттер белсене араласқан, қандай гуманитарлық көмек жөнелтілді осы жәрмеңкенің нәтижесі бойынша? Енді бірнеше жәрмеңке өтіп жатыр. Ол студенттердің өздерінің бастамасымен, өздерінің ниетімен. Бізде сондай жүйе, студенттердің өздерінің жасаған бастамасына көбінесе әкімшілік кіріспейді. Бірнеше ұйымдар бар студенттердің. Өздері кітаптарын сатады, қолдан жасалған бұйымдарын сатады. Оны әркім өзінің ақшасын сатып алып, сол сатылған заттан келген қаражатты олай тікелей сол батыс өңіріне, мына жақта Қостанай, Петропавл, солтүстік Қазақстан өңірлеріне қаражаттарды аударуды. Бұл бірінші қадам. Екінші қадам, осы Астанадағы бірнеше университет бар, ол біздің Мақсұт Нәрікбаев университеті, одан кейін Еуразия ұлттық университеті, тағы да басқа университеттер бірлесе отырып оларды гуманитарлық көмек аударуда. Сонымен қатар енді волонтерлік заттарын жаңа сіз айтып өттіңіз эфир басында, ол қадамдарды жасауда. Бұл мүлдем университеттің қатысуынан тыс, яғни басшылығының, әкімшілігінің қатысуынан тыс, студенттердің өздерінің қалауымен іске асып жатқан заттар. Бұл алғашқы қадам ба, әлде бұрын соңды бұл көмек болды ма осындай гуманитарлық бағытта? Енді мен былай келтірейін, бізде университетте CSI деген бар. Бұл қателеспесем Қазақстан бойынша бізде ғана бар осындай оқыту жүйесі. Ол жерде мысалы мынау волонтерлік қайырымдылықты біз сабақ ретінде енгізіп саламыз. Яғни міндетті түрде қоғамдық жұмыспен айналысу. Қоғамдық жұмыспен айналысуды, ол жерде кредит бар, арнайы сол кредитті тапсыру керек. Енді әрине оған кейбір студенттер жоқ, бұл бізге не үшін қажеттеуі мүмкін. Бірақ шын мәнінде осындай ситуация кезінде бұл тәрбиелік құрал жағынан да өте жақсы. Мысалы біз байқаймыз ғой, Ұлыбританияда жалпы халқы, студенттер ғана емес оларда, жалпы халқы толығымен ол кәрісі бар, құртаңы немесе жасы бар, орташасы, бәрі волонтерлікке бейім. Ол Еуропа елдерінде болсын, бізде сондай болғаны шын мәнінде қалаймыз. Сондықтан ол бізде қалыпты процесс. Ешкім айтпайды, студенттер өздері. Өздері. Инфрақұрылыммен көмектесесіздер, жағдай жасап бересіздер болды. Тек жаңа локация береміз болды, қалған бәрін өздері істеп жатады. Енді осындай студенттердің санатына жаңағы 10 грант бөлінеді ғой, сол студенттер де қосылады. Қандай критерий бойынша? Бұл 10 грант негізі университеттің өзінің бөліп отырған қаражаты, қаражатынан айналады. Шамамен 4 жылға егер біз бөліп есептеген кезде 100 миллионның ар жақ бер жағы. Әр аймақтан? Бұл әр аймақтан деген кезде сол мысалы су тасқыны болған аймақтан. Енді ол бірінші кезекте анықтамасын, яғни үйінің қиын жағдайға тап болған, немесе отбасының қиын жағдайға тап болған сол жердегі анықтама бірінші кезекте. Екінші кезекте ұлттық бірыңғай тестілеуінің балы, ол міндеттеледі ол негізі. Үшіншісі, университетке түсу үшін ұлттық бірыңғай тестілеуінің балы керек. Үшіншісі, ол мотивациялық хат. Бұл батыс университеттерінің барлығында қалыптасқан үрдіс. Бізде дәл солай мотивациялық хаттың нәтижесінде арнайы комиссия қарап, соның нәтижесінде ол гранттар берілетін болады. Енді бұл
Бұл біз бастама ретінде бастадық өткен аптада президенттің жалпы шақыруынан кейін бүкіл бізде тіс қалмайық деп ойладық. Әрине бізде қаражаттай аударып біз қаражаттай да аудардық, бірақ қаражаттай да аударып қана шектелуге болушы еді. Бірақ сезіну керек қой, ол жердегі ертең ол жердегі абитуриенттер бар, 11-ді бітіріп жатқан, олар ертең қиындыққа түсуі мүмкін, грантқа басқа, себебі дайындық процестері болмай қалуы мүмкін. Сондықтан оларға ерекшелеп 10 грантты және басқа да университеттерге челлендж ретінде сондай сигнал тастадық барлығымыз. Бізден кейін енді мынау халықаралық білім корпорациясы қосылды, тағы да басқалар енді қосылып жатыр. Сіздер бастадыңыз? Иә, біз бастадық. Және мен ойлаймын, біз бұл грантпен шектеліп қалмаймыз, 10 грантпен. Оның саны арта түседі. Ол қалай артады? Ол эндаумент фонд деген жүйе бар. Біз осыдан 8-9 жыл бұрын бастағанбыз оны. Сол жерге кәсіпкерлер мысалы қаражат аударып, нақты осы өңірден келген студенттерге арналған грант бөлсеңіздер тағы да деп қаражат бөлсе, біз оның санын тағы да арттыра түсеміз. Әрине түсінікті, әрине үй салыну керек, әрине жаңағы заттар алыну керек, тамақ алыну керек, басқа алыну керек, бірақ ол балалар білім алу керек сонымен қатар. Ол балалар білімді азамат болу керек. Ол мүмкін біздің университет таңдар, мүмкін басқа университет таңдар, маңызды емес, бірақ кәсіпкерлер менің ойымша осы тұрғыдан да көмектесіп қолдағаны абзалырақ. Төртінші момент, ол бізде оқып жатқан студенттер бар ғой. Бізде оқып жатқан студенттер бар, бірінші курс қазір, екінші, үшінші, төртінші курс. Мүмкін сол өңірде ата-анасы, жаңағы отбасы ситуацияға тап болып, олар да қиын жағдайға душар болған болуы мүмкін. Және олар ақылы оқып жатқан болуы да мүмкін. Біз әлі бұл ақпараттарды сараптап жатырмыз. Енді ол түсетін арыздарға байланысты, сәйкесінше егер сондай жаңағы анықтамаларды басқасын алып келсе, егер оның сабағы бәріне қарай отырып, оған мүмкін жеңілдіктер, мүмкін оларға да белгілі бір гранттар, немесе төлем ақысын төлеудің уақытын ұзарту белгілі бір мерзімге. Бізде онсыз да ұзартылып отырады, мысалы ай сайынға бөліп басқа деген сияқты ата-анасының ситуациясына байланысты. Сосын кейін бесінші момент, сол өңірден мысалы жатақхана деген білесіздер ғой, жыл сайын бізде проблема елімізде. Жыл сайын проблема, күз келсе болды, балалар жатақхана таппай жатады, басқа. Енді біз бұл мәселені мүмкіндігінше хостелдермен, өзіміздің жатақханамен, тағы да қосымша жатақхана салайық деп жатырмыз, шешіп отыруға тырысамыз. Бірақ осы өңірден келген азаматтарды, яғни дәл осы су тасқына тап болып алыс өңірден, соларға алғашқы қарастырмақ, оларды қабылдау, жатақханаға орналастыру кезінде алғашқы қарастырмақ ниетімізде бар. Басымдылық беріледі. Иә, басымдылық беру ниетімізде бар. Жаңағы 10 грант, ол көлемі көбеюі мүмкін дедіңіз. Көлемі көбеюі де мүмкін, иә. Иә, ол жақсы бастама негізі. Сол 10 студент ертең мықты маман болып шықса, ол мың есе, жүз есе қайтады. Иә, ол тек біздің ойымызша, біз қазір енді барлық министрлікке де айтып жатырмыз, алдында Саясат Нұрбек мырзаға да жеке өзім айттым. Ол тек бізде емес, барлық университет сондай қадам жасағаны біз дұрыс деп есептейміз. Себебі енді бұл жерде президент көмекке шақырған кезде тек қаражаттай басқалай деген жоқ қой. Кім қалай қолынан көмек келеді, сондай көмектерді жасағаны дұрысырақ деп есептейміз. Әрине қазір кейбір жаңа сіз волонтерлік туралы айтып қалдыңыз ғой, волонтерлік ұйымдарда пайда болып жатыр неше түрлі аттармен, бірақ оның да өзінің жауапкершілігі бар. Себебі ол студенттер ертең сол жаққа барғаннан кейін ол жауапкершілікті сол ұйымдар ала білу керек. Себебі олар төтенше жағдай мамандары емес, олар кәсіби оқытылмаған, олар бұндай апатты бұрын көрмеген болуы да мүмкін. Олар да әртүрлі ситуацияға тап болуы мүмкін. Шешім қабылдау керек ол ситуацияға. Олардың ата-анасы бар мысалға, олар да білім алып жатқан азаматтар. Сондықтан осы жағында біздің ойымызша қатаң қарау керек, қатаң мән беру керек. Себебі олар бірінші кезекте білім алуға келген азаматтар, екінші кезекте өзінің шешімімен, және олардың волонтерлік жасауы білім алуына кедергі келтірмеу керек біздің ойымызша. Және жаңағы яғни ол мен волонтерлік жасадым деп менің білім алғаныма басқаша қараңыздар деген сияқты міндетсіну процесі де болмау керек біздің ойымызша. Себебі ол да маңыздырақ та, себебі әртүрлі студенттер болуы мүмкін. Иә, мен волонтерлік жасап жүрмін деп оқуын жай қарау да мүмкін, бірақ ол бірінші кезекте рухани байлық үшін жасау керек қой енді бұл жерде. Иә, ол шын ниетпен, өзінің ниетімен қазір
әртүрлі азаматтар көмектес жатыр ғой, қолынан келгенше әртүрлі қоттармен. Енді Ерболат мырза, жаңағы гуманитарлық көмек туралы тағы бір толықтырып кеткім тұр. Қазір мектептерде де, қаланың мектептерінде көбі балалар қолдарынан пісіріп, әйтеуір қолынан келгенше жаңағы жақсы көретін сүйікті кітаптарын сатып, барынша жәрмеңке жасап, ақша аударып жатыр қолдарынан келгенше. Жақсы үрдіс. Ал сіздердің жаңағы гуманитарлық көмектеріңіздің көлемі бар ма бір шамамен? Өйткені біз қазір әлеуметтік желіде бүкіл нені жариялап жатыр ғой. Мына жақ, мына шама қаржы аударды, мына жақ, мына шама қаржы аударды. Түсіндірдің ба? Иә, гуманитарлық көмектің шамамен көлемі қанша? Мен сомасын нақты білмеймін, шынымды айтсам. Енді әртүрлі біз өзіміз сұратқан да жоқпыз. Түсіндірдің қанша, қалай көмек аударып жатырсыздар? Енді олар өздері жүйелі түрде есептерін сол студенттік ұйымдардың алдында беріп, сондай қадамдарын жасап жатыр. Ал университеттің? Университет, мысалы, 100 миллиондық гранттан бөлек, өзі жеке тағыда фонд арқылы қаражаттарын аударып жатыр. Біз мына Асар Үме деген өте бір керемет қайырымдылық ұйым бар. Біз өзіміз олармен бұрыннан бері жұмыс жасап келе жатырмыз. Неге оның маңыздылығы бізге ұнағаны? Олар бірінші кезекте үй салып береміз деген принцип бар олардың. Осы күнге дейін қаншама нәтиже көрсеткен үй салу бойынша. Сонымен қатар олар документі жоқ, содан кейін қателеспесем құжаты қалыптаспаған заттарға ең бірінші соларға көмек береміз деді. Біз қазір солармен сөйлесу үстіндеміз және соларға мүмкіндігінше сол үйіммен жұмыс жасаған дұрысырақ деп өз басымыз есептеп отырмыз. Қаржысын айтпадыңыз? Енді қаржысы қазір қарастырылу үстінде. Келіссөздерден кейін аударылады. Келіссөздерден кейін біз аударып үй салу бойынша соларға қарай аударып отырсамыз. Енді 10 грантқа қайта оралайықшы. Енді бұл керемет бастама, мен ойымша. Енді университет көтеріп жатқан, себебі дәл қазір судан зардап шеккен өңірлерде 11-ші сынып оқушылары ОБТ-ға дайындала ма, өз-өздерін құтқара ма, отбасын құтқара ма, ол университетке ертең түсе ала ма, қалай болады? Енді осы тұрғыда тағы да бір нақтырақ айтып өтсеңіз. Менің ойымша мынандай жерде байқау секілді конкурстық ретте жүргізілмей ме, мысалы енді 100 шақты өтінім келсе, мысалы. Менің ойымша мынандай да мүмкіндік беру керек сияқты. Егер тіпті ақылы оқуға түсіп жатса да. Біз университет ретінде, басқа университетті білмеймін, ондай жасайды ма, жасамайды ма. Біз мүмкіндік беруге тырысамыз. Қазір мынау кредиттік жүйе деген бар ғой. Кейбір университеттер бұл кредиттік жүйенің дәл осы плюс жағын қолданбайды. Ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырмай-ақ университетке қабылдай беруге болады. Бірақ сіз бір жыл бойы немесе 4 жыл бойы оқисыз ғой, сол көлемде, сол көлемнің уақытында сіз ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырып үлгеріңіз керек, сол бітіретін уақыт кезінде. 3 жыл оқисыз ба, 4 жыл ма, 5 жыл оқисыз ба, сол уақытта тапсырып үлгеріп әкелсеңіз, сіздің жаңағы жинаған кредиттеріңізді есепке алады бірден. Бізде осындай мысалы жүйе бар. Біз ойлаймыз, бұл ұлттық университеттерге де, мемлекеттік университетке де, кейбір жекеменшік бұл мүмкіндікті қолданбайтын жекеменшік университеттерге де дәл осы жүйені қолданған, негізі бұл баяғыдан бері қалыптасқан жақсы жүйе. Тек осы ситуация кезінде жаппай қолданған кейбір кезде дұрысырақ па деп есептейміз. Себебі сіз дұрыс айтып отырсыз, қазір көбісі құлауы мүмкін. Көп көп. Психологиялық соққы ғой. Психологиялық. Екіншіден ол мүмкіндіктің болмауы. Үшіншіден жағы қаншалықты ол құжаты, басқасы, түгел заттары. Қазір енді президент тапсырма беріп жатыр әрине. Тезірек бүкіл құжаттарын реттеп беруді ең бірінші кезекте деп. Осының барлығы балаға әсер етеді ғой. Сондықтан біз осы тұрғыда да мән беруіміз керек сияқты. Иә. Рахмет бізге уақыт бөліп келгеніңіз үшін. Шынымен де бұл бастама өте жақсы бастама, басқа оқу орындарда іліп әкетсе үлгі болады деген ойдамыз.